Армысыздар, эфирде Жарайна жаңалықтары, студияда мен Ергелді Тілеуқұл. 1-90-да Шығыс Қағысын облысы бойынша 141 адам коронавирус инфекциясын жұқтырды. Өңіріміз осы көрсеткіш бойынша бірінші орында тұр. Дегенмен Шығыс Қағысын облысы карантиндік іс-шаралардың сары аймағына кірді. Бұл туралы облыс әкімі Даниал Ахметов әлеуметтік желілерде хабарлады. Ең бастысы біздің облыс эпидемиологиялық бригадалардың жұмысын үйлестіретін оқшаулау орталығы арқылы жұқтыру тізбегін бақылау және жолын кесу жүйесін құрды деп атап өтті әкім. 1 қарашадан бастап 584 медопит бригадалар 3,5 мың инфекция ошақтарында профилактикалық жұмыс жүргізді. Шығыс Қазақстан облысы әкімі мониторингтік топтардың да тиімді жұмысын атап өтті. 1 қарашадан бастап олар 1906 рет жүргізіп 4426 нысанды тексерді. Заңбұзушылықтары бар 1055 объектіні анықтады. Сондай-ақ, еске сала кетейік, Шығыс Қазақстан облысында шектеу шаралары 17 желтоқсанға дейін ұзартылды. Облыстың бас санитарлық дәрігерінің қаулысымен барлық санитарлық нормаларды сақтай отырып, демалыс және мереке күндері қызметін тоқтата отырып, қоғамдық тамақтану объектілері үшін сағат 7-ден 24:00-ге дейін жұмыс тәртібі белгіленді. Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті күні Семейде 54 отбасы баспаналы болды. Осылайша көп балалы және аз қамтылған отбасылар мен жетім балалар қоныс тойын тойлауда. Ермак Сәлімов жаңа қоныс иелерін Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күнімен құттықтап бірнеше пәтерді аралады. Шаһар басшысы Қарағайлы тұрғын ауданындағы 9 қабатты жаңа үйдің кілтін қала тұрғындарына табыс етті. Ко дню первого президента 54 квартиры. Мерекеге орай мемлекеттік тұрғын үй қоры бойынша кезекте тұрған азаматтар жаңа пәтерге ие болды. 54 пәтердің 36-сы көп балалы, 7 пәтер әлеуметтік осал топтағы азаматтарға, оның ішінде мүмкіндігі шектеулі адамдарға, зейнеткерлерге беріледі. Жетім балаларға 11 пәтер табыс етілді. Бұл сатып алу құқығы жоқ жалға берілген пәтерлер. Яғни бізде мерзімсіз негізде шарт жасалады. Мысалы, бір бөлмелі пәтерге 9000 теңге, екі бөлмелі 10000, үш бөлмелі пәтерге 11000 теңге. Осы жолы бізде 4 бөлмелі пәтер болды. Ол енді 14000 теңгені құрайды. Яғни тұрғындар ай сайын осы сомманы бюджетке төлеулері шарт. Ал жыл соңына дейін көп балалы отбасыларға, жетім балаларға, халықтың әлеуметтік осал топтарына 16 желтоқсан және 31 желтоқсан күндері 200-ге жуық пәтер беріледі. Жалпы ағымдағы жылдың соңына дейін тек Семей қаласында 252 отбасы қоныс тойын тойлайтын болады. Оның ішінде 125 пәтер көп балалы отбасыларға, 51 пәтер балалар үйінің тәрбиеленушілеріне және 76 пәтер халықтың әлеуметтік осал топтарына арналған. Айдахметбек, Дәулет Айтқазинов, Сұңқар Толымхан, ТВК6 телеарнасы. Әдетте кәсіпкерлер сыбайлас жемқорлықтың негізгі себептерін атап көрсетеді. Көптеген талаптар, олардың мүмкін еместігі, рәсімдердің ұзақ мерзімге созылуы, сондай-ақ мемлекеттік органдар тарапынан жауапкершіліктің жалдаруға деген ұмтылыс. Қазір Шығыс Қазақстан облысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет бизнес мен инвестицияларды қорғау жобасын белсенді түрде жүзеге асыруда. Оның мақсаты қолайлы инвестициялық климат құру, кәсіпкерлер мен инвесторлардың мемлекеттік басқару институттарына деген сенімін арттыру болып табылады. Жобаның маңызды бағыттарының бірі кәсіпкерлікке әкімшілік кедергілерді анықтау және жою. Сонымен Шығыс Қазақстан облысында республикалық және аймақтық деңгейдегі осындай 8 кедергілер анықталды. Палата предпринимателей Восточно-Казахстанской области совместно... Атамекен өңірлік кәсіпкерлер палатасымен бірге Шығыс Қазақстан облысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет бизнесті және инвесторларды қорғауға бағытталған Protecting Business and Investments жобасын жүзеге асыруда. Мысалы, төтенше жағдай режимінде алкогольдік ішімдіктерді бөлшек саудада өткізуге лицензияны пайдаланған үшін лицензияның қалым төлеу үшін әкімшілік тосқауыл анықталды. Шектеу шаралары жағдайында қоғамдық тамақтандыру және қонақ үй бизнесіндегі кәсіпкерлер лицензиялық төлемді нақты жұмыс жасамай ақ төлеуге мәжбүр. Осыдан кейін тамақтану объектілері мен қонақ үйлерді 2020 жылға қолдау шараларын қамтамасыз ету мақсатында кәсіпкерлердің проблемалары тізіміне тіркелді. Агенттіктің бизнес жобаны сыбайлас жемқорлыққа қарсы қолдауының негізгі шарты инвестор шетелдік және отандық адал бизнес жүргізуге міндеттеме алатын келісімге қосылу екенін атап өткен жөн. Механизм реализации проекта. Жобаны іске асыру механизмі инвестордың сыбайлас жемқорлыққа қарсы келісімге қосылуына негізделген. Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Шығыс Қазақстан облысы бойынша департаменті келісім тараптарының бірі ретінде кәсіпкерді кез келген бюрократтық және сыбайлас жемқорлық әрекеттеріне жазықсыз шенеуніктерден қорғайды. Проблемалық мәселелерді заңнама шеңберіне шешеді. Жалпы жолы басталғалы бері Шығыс Қазақстан облысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет жалпы сомасы 277 миллиард теңгені құрайтын 38 инвесторға келісім шарт жасасты.
Шығыс Қазақстан облысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет естуші мемлекет тұжырымдамасымен іске асыру барысында экономикалық өсуді қалпына келтіру бойынша бизнес міндеттерді қолдау бойынша ынтымақтастық үшін әрдайым ашық. Зайзира Маликова, Марат Сағымбаев, ТВ-Калта телеарнасы. Семей қаласының зағип және көздері нашар көретін азаматтарына арналған арнайы кітапханасы Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына арнайы шығарылған кітаптардың тұсаукесерін өткізді. Басылымдар онлайн режимде үш форматта ұсынылды. Нүктелік Брайль әрпі, тегіс үлкен баспа және CD дискіле жазылған аудионұсқа. Арнайы кітапхана Брайль бойынша әдебиеттерді шетелден алады. Осы күнге деген қазақ тілінде осыған ұқсас баспалар болмаған. Енді Семей қаласының кітапханасы Брайль жүйесінде мемлекеттік тілде өз кітаптарын шығара алады. Біздің арнайы кітапхана мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің қолдауымен, қалалық әкімдіктің қолдауымен ұлы Абайдың 175 жылдық мерейтойына орай үш форматты кітап шығарды. Әрине, ол кітап енді біз ештеңе жаңадан шығарған жоқпыз. Абай Құнанбайұлының үш поэмаларын, Ескендір, Мазғұт және әзім әңгімесін, сосын Крыловтан аударған мысалдарын Брайльша үлкейтілген жалпақ басылымды шрифтімен және дыбыстандырған CD-диске кітаптарын шығардық. Үшеуін бірге қосып, үш форматты кітап деп аталған. Осыған орай міне үлкен еңбек жасалды деп ойлаймын. Өйткені өте қажетті материал. Абай әрқашанда актуалды, адамға рух беретін, адамға енді көп білім беретін. Абайды қанша оқысақ та жаңа қырынан танып отырмыз. Оқырмандарымыз үшін өте жақсы жаңалық деп ойлайым. Қалалық деңгейде үлкен форматта, жаңа үш түрлі деп тағы қайталайын, үш түрлі формат Брайльша, үлкейтілген шрифтпен жалпақ басылымды дыбыстандырылған деген ол шындығы керек бірінші рет мына қала әкімінің қолдауымен Ермак Бидахметұлына рахмет айтамыз. Мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің басшысы Назерке Мәулетқызы Аққожина, сонымен қоса қалалық мәдениет сарайының директоры Нұреден Құсманұлына дыбыстандыру үшін көмек беріп қолын созған, дыбыстандырылған мысалдар мен поэмаларды сол қалалық мәдениет сарайының әртістері әдемі даусымен құлаққа жағатындай бізге оқып берді. Көңілі өседі, әрімшікті көрінген тістеп апшады. Бірақ ашқа қонды да, асықпай жемек болды да, мазатсып қарады, оңына солына. Ағашқа қонып, қаранып, қанатын жүнін таранып, болмақшы еді мәзмейрам дейтін емес қуғайдан. Жеміз деген бір түлкі кездей келді сорына. Айта кетейік, осыған дейін арнайы кітапхана ұжымы Брайль қарпімен Абай Құнанбаевтың қара сөздерін басып шығарған. Алдағы уақытта кітапхана мамандары басқа жазушылар мен ақындардың кітаптарын шығаруды жоспарлап отыр. Зазира Маликова, Нұрлан Розалин, Марат Сағымбаев, ТВ-Калта телеарнасы. Жастар сарайының хаузын қайта құру жұмыстары аяқтауға жақын. Таяуда ғана жүзу бассейнін құлауға сәл қалған еді. Жуырда ол жаңаша кейіпкеніп, алғашқы келушілерді қарсы алмақ. Дорремстрой мердігерлік компаниясы жөндеу жұмыстарын 99 айының соңына дейін аяқтауға уәде берді. Еске салайық, бассейнді қалпына келтіруге шамамен 238 миллион теңге бөлінген. Жұмыс кестеге сәйкес және жұмыспен қамтудың жол картасы аясында жүзеге асырылады. Мына жұмыстардың бассейн төбесін арбастадық. Мына іргелерін күшейттік, колонналарын күшейттік, бүкіл мына бассейннің ішкі бөлмелеріне жөндеу жұмыстарын жүргіздік. Мына желдету жүйесін ауыстырдық, су құбыры жүйесін арбастадық, канализация жүйесін арбастадық. Тағы да бүкіл жылыту, сосын мына жарықтандыру жүйелерін бәрін арбастады. Мына жұмыстар мына бекітілген кесте бойынша жүріп жатыр. 95% жұмыс бітті. Жастар сарайындағы хауыздың жұмыс істеп тұрғанына 30 жыл болды. Атап өтер жайт, осы аралықта хауыз алғаш рет жөндеу көріп отыр. Ерге Тілеуқы, Дәулет Айтқазинов, Сұңқар Тоғымхан, ТВ-Калта арнасы.
Шығыс Қазақстандық полицейлер тұңғыш президент күніне орай аз қамтылған отбасыларға мереке сыйлады. Шығыс Қазақстан облысы полиция департаментінің қызметкерлері кәмелетке толмаған екі баланы тәрбиелеп отырған Елена Палкинаға қол ұшын созды. Полиция қызметкерлері Еленаның тап болған әлеуметтік мәселесі туралы естіп, әйелге барынша көмек көрсеткен. Тәртіп сақшылары азық-түлік өнімдерін, балаларға арналған ойыншықтар мен тәттілерді ұсынды. Өз кезегінде әйел маңызды мереке қарсаңында көрсетілген ықылас пен қамқорлық үшін зор ризашылығын білдірді. Хочу большое сказать спасибо отделу спец. Арнайы дайындық бөліміне көрсеткен материалдық көмектері үшін, қиын кезде қол ұшын созғандары үшін үлкен алғыс айтқым келеді. Көп рахмет. В трудную минуту просто большое спасибо. Айта кету керек, осындай қайырымдылық шаралары облыстың 10 ауданында қолдау тауып, әлеуметтік осал топтағы азаматтарға көмек көрсетілуде. Зазира Маликова, Марат Сағымбаев, ТВК телеарнасы. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар легі осындай, амандықта жүздескенше.